Ассаламу алейкум, қадірлі көпшілік. Сәрсенбідің сәтінде бағдарламасы бойынша берілетін тәрбиету тәлбиесі хабарын бүгін бастағалы отырмыз. Тәрбиетуі көп, өмір бойы адам өмірге келгеннен, өмірден өткенше тәрбиеленет деген сөз бар. Сондықтан да тәрбие деген ұшан теңіз ұғымды білдіретін қасиетті ұғымдардың бірі. Біз мынау қаламыз сәнді, жастарымыз, өміріміз мәнді, қыз келіншектеріміз иманды болсын, жастарымыз өнерді болсын дей отырып, осы хабарды бастап, қаламызда белгілі азамат, және осы тәрбиенің негізгі көзі дінде жатыр. Сол дінді, дінге берілген, дін жолында жүрген біздің азаматымыз, Игілік мешітінің имамы Әмірхан Әбдірахманұлы бүгінгі бізде қонақта отыр. Әбеке, діннен қасиет нәрсе жоқ. Бүкіл адам баласының өмір сүру қасиет тәсілінде де, тіршілігінде де дін араласпайтын нәрсе жоқ. Сондықтан түсінетін адам дінді өте күту керек, құрметтеу керек, сол жолды ұстау керек. Сіз жолды ұстап келе жатсыз, қаншама адамдарға тәрбие тәлім беріп келе жатсыз. Осы дін дегеніміз не? Қайдан пайда болды? Со туралы тарихына біраз тоқталсаңыз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, ағайындар. Мынау алдыменен қасиетті Рәжәп Шәриф айы. Мынау қазір Алланың айы болған Рәжәп Шәриф айындамыз. Ережеп айы дейміз. Сол қасиетті Ережеп айы, Рәжәп Шәриф айы баршамызға құтты мүбәрәк болсын. Қасиетті үш айдың алғашқы айы Ережеп айындамыз. Ережеп айынан кейін өздеріңізге белгілі Шағбан айы келеді. Шағбан айынан кейін үмметтің айы болған Рамазан Шәриф айы келеді. Осы қасиетті үш айдың алғашқы айының соңғы бөлігіндеміз. Қасиетті Рәжәп Шәриф айы баршамызға құтты мүбәрәк болсын. Осы айдағы істеп жатқан ғибадат құлшылықтарымызды, тұтқан нәпіл оразаларымызды Алла тағала өздерге енді қабыл айласын. Мына енді әлбетте сұрағыңыз өте орынды. Барлық нәрсенің басы, көз қайнары ол дінге барып тіреледі. Адам қанша діннен қашқысы келсе де, діннен алыстағысы келсе де, одан алыстап кете алмайды. Себебі бұл ғаламды, бұл әлемді жаратқан бір ғана Алла, құдіретті Алла екені баршамызға мәлім. Оны ғалымдар да мойындап жатыр. Қанша атеистпін деген кісілердің өзі түптің түбінде келіп, Алла деп айтуға мәжбүр болып жатады. Сондықтан да әлбетте адам баласы дінсіз күн көре алмайды. Дін өмірдің қайнар басы. Алла тағала о баста бұл әлемді жаратқан кезде Құран-ы Кәрімде Алла тағала бұйырады біздерге: "Эстеуз билла ва ма халақтул джинна вал инса илля лиъбудун". Мен жындар мен және де адам баласын, инсанды илля лиъбудуни, өзіме құлшылық ету үшін ғана жараттым дейді. Және де Алла тағала бұл ғаламды біздерге иншалла танып біліп, бұл ғаламда өзіне лайықты құл болып өтіп, ертең қияметте де Алланың иншалла біздерге уәде еткен жәннәтіне кіріп, Алла тағаланың рахатына бөленсін деген бөленуді Алла тағала біздерге иншалла нәсіп еткен екен. Адам баласы бұл дүниеге келгеннен кейін әрбір саналы адам баласы мына сұрақтарды қояды. Мен бұл дүниеге не үшін келдім? Менің дүниеге келудегі мақсатым не? Және де мен бұл дүниеге келген кезде не істеуім керек? Және де кеткеннен кейін бұл дүниеде менің ақибетім, менің ақиретім қалай болмақ деген сұрақтарды өзіне қоя білу керек. Және де сол сұрақтарға жауап іздей білу керек. Әлбетте мынау аласапыран бір заман қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Мынау материалдық дейміз, дүниелік нәрсе басым болып тұрған заманда адам баласы руханиятқа да мұқтаж. Мынау рух ол әлбетте Алласын іздейді. Пайғамбарымызда бір хадисі бар: "Мән арафа нафсаху фақат арафа раббаху". Кімде кім өзін өзі таныса, сол кісі ғана анығында Алласын, Құдайын таниды дейді. Сондықтан да жаңа сұрақты, мен бұл дүниеге не үшін келдім, бұл дүниеде не істеуім керек, дүниеден өткеннен кейін де менің жағдайым қандай болмақ деген сұрақты саналы азамат еш уақытта өзінен естімеу керек. Бұл сұрақтан алыстамау керек, осы сұрақтың төңірегінде жауабын іздей білу керек. Міне осы жауапты іздеген кезде адам баласы дінге келіп тіреледі. Яғни бір Алланың бар екенін, хақ екенін біледі иншалла. Енді сіз жаңа діннің бастауы не деп атсыз ғой? Діннің бастауы о баста ол Алла тағаланың барлық хақтығы. Ол бір адамдардың бір ойлап тапқан зат емес, немесе бір мұқтаждықтан туындаған бір зат емес. Мысалы, кез келген нәрсе бір мұқтаждықтан келіп туындайды. Керек кезде ғана біз пайдаланамыз. Ал
ол дін о баста әлем жаратылмас бұрын Алла Тағаламен, ол Алланың барлығы қалай хақ болатын болса, демек дін де бар деген сөз. Алла дін дегеніміз ол шариат, яғни адам баласының бұл дүниеде тура жолдан адаспай, осы дүниеде өзінің орнын тауып, біліп, инсан, яғни адам деген, адамзат деген үлкен атқа лайықты өмір сүріп, Абайдың сөзі бар ғой, адам болып бұл дүниеге келген соң қалай надан болайын дейді. Яғни надандыққа түсіп кетпей, адам деген ұлық атына сай өмір сүріп, адам болып өмір сүріп, адам болып бұл дүниеден өтіп, Алланың құзырында сол сүйікті құлдардың қатарынан тірілу үшін біздерге сол жолдан адаспайтын бір үлкен бір мақсат жол болып есептеледі дін деген жалпы. Енді өзіңіз белгілі діннің неше көп түрлері бар, көп салалары бар. Самауи діндер деп бөлінеді, батыл діндер бөлінеді. Яғни самауи дегеніміз ол хақ діндер, яғни Алла Тағала тарапынан түскен діндер. Біз енді өздеріңіз белгілі мынау ел арасында 124 мың пайғамбар дейді. Енді бір пайғамбарлардың саны бір Алла ғана мәлім. Яғни қанша пайғамбарлар бар екені. Және де әр пайғамбарлар өзі екіге бөлінеді, нәби және расул деп. Расул дегеніміз шариат алып келген пайғамбарлар, ал нәби дегеніміз алдыңғы пайғамбарлардың шариатын жалғастырған пайғамбарлар. Сол қанша расул болса, сонша шариат келген екен. Яғни, мысалы, кітап түскен пайғамбарлар өздеріңізге белгілі, Мұса алейхиссалам, Дауд алейхиссалам, Иса алейхиссалам және де пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламға кітап түскен 4 үлкен кітап түсейміз. 100 кітап деп айтамыз, оның жаңағы қалғаны сахифе, 100-і сахифе болған екен, 4 парақ дейміз, 4-еуі үлкен кітап болып түскен екен. Міне осы кітап түскен пайғамбарлар шариат алып келген. Сол шариаттардың барлығы бір ғана дінді уағыздаған. Ол ислам діні. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала біздерге бұйырады: "Эстаузу биллә, инна дина индаллахи ислам". Алланың құзырында жалғыз ғана дін бар, ақиқат діні бар, ол ислам діні. Біздер енді қазір мынандай бір түсінік бар. Иса алейхиссаламның алып келген діні ол христиан діні. Мұса алейхиссаламның алып келген діні ол яһудилік дін дейді. Жоқ. Бүкіл пайғамбарлардың алып келген бір ғана діні бар. Өйткені Алла жалғыз. Алла жалғыз. Алла Тағала әркімге әртүрлі жол көрсетпейді. Жол біреу-ақ. Бірақ оның қолдану тәсілдері шамалы, шариаты әртүрлі болған. Мысалы, Мұса алейхиссаламның заманында 50 уақыт намазға шейін құлшылық жасаған екен. Иса алейхиссаламның заманында тек қана белгілі бір жерде ғана ғибадат жасаған. Ал бізге Алла Тағала не дейді Құран-ы Кәрімде? "Мен сендерге жер бетінің барлығын құлшылық үйі етіп жараттым" дейді. Яғни кез келген жерге, кез келген таза жерге біз ғибадат құлшылығымызды жасай алады екенбіз. Мысалы, үйімізде намаз оқи аламыз. Жолда кетіп баратқан кезде жолдың таза жерінде намаз оқи аламыз мысалы. Мешіттерімізде болса да намаздарымызды, ғибадат құлшылықтарымызды орындай алады екенбіз. Сондықтан да Алла Тағала мынау дін дегеніміз ол дін адамды қараңғылыққа, қараңғылықтан жарыққа сүйрейтін. Адасып жатқан халықты туралыққа, тура жолға бастайтын. Яғни одан кейін өз өзімізді тәрбиелейтін, рухани тәрбиелейтін, нәпсімізді тізгіндейтін. Егер бұл дін болмаса, болады, болмайды деген нәрсені біз білмесек, адам баласы білгенін істеп кете береді. Адал мен арамды, дұрыс пен бұрысты, ақ пен қараны ажыратып беретін нәрсе ол дін екен. Жалғыз ғана дін, және де ол дін ақиқат дін, ислам діні. Аллаға шүкір, міне ислам дінінің шыққанына жер бетінде жаңағы ресми тарай бастағанда біз пайғамбарымызбен тікелей байланыстырамыз. Құран-ы Кәрімнің түсуімен бірге пайғамбарымыз ислам ресми ислам деген дінді алып келді. Оның келгеніне міне 14,5 ғасыр болды. Біздің осы Қазақстанның аумағына, Орта Азияға келгеніне 12,5 ғасырдан астам уақыт болды. Қарахандықтар дәуірінде келді. Міне сол 12,5 ғасыр бойы біздің ата-бабаларымыз осы ислам дінін, соның ішінде Ахли Сүнна уәл Жамаа мазхабын ұстанып, иншалла бақытты, баянды ғұмырларын кешіп жатқан екен иншалла. Сондықтан да дін дегеніміз ол Алла Тағаланың хақ жолы деп түсінуіміз керек иншалла. Мұхаммед пайғамбардан бері қарай біледі, соғынша айтады көпшілік. Ал негізінде дін адам атамен бірге жаратылды деген сөздер бар. Осылардың қайсысына қандай дәлелдер, қандай мүмкіндіктер бар? Негізінде біздің біліміміз бойынша діндегі жарықтық ол енді Алла Тағаланың пенделерге берген бір нығметі, жол көрсетушісі. Сондықтан да адам ата өмірге келгенде біздің атамыз ол кісі, анамыз. Сол Хауа мен Адам атадан бастап осы ислам діні пайда болды деп айтады. Ал кейбіреулер кейіпте Мұхаммед пайғамбар жарықтық. Өзінің несін дінін жүргізгеннен бастап соны бері қарай мойындайды да ар жағында хабарсыз сияқты. Өзіміз түсінігіміз бойынша дін адам атамен бірге келген. Және содан бері келе жатыр. Қанша пайғамбарлар өмірге келсе солардың бәрі осы жолды
анықтау үшін, оның жалғастыру үшін бірімен бірі үлесіп келе жатты. Негізінде сол кейбір қазіргі дейін оқымысты адамдарымыз тек Мұхаммед пайғамбардан бері қарай исламдан пайдаланып соны айтады. Ар жағына қалай сіз енді сауатты адамсыз, сондықтан да осыған тереңірек үңіліп, негізінде адам атаны жаралғаннан бастап дін деген біреу-ақ болды, сол келе жатыр деп біз өзім солай ойлаймын, солай түсінемін де қазір. Сондықтан да осында бізде көптеген адамдар тек дін деген ислам Мұхаммед пайғамбардан ғана бері қарай келді деп ойлайтын, былай шолақ ойлау деп ойлаймын өзім осы жағдайларды. Негізінде адам атадан басталған дінді әрине қанша пайғамбарлар кетті, олардың бәрі өтті, солар сол нені насихаттады. Сондықтан да дін деген сол адам атадан бері қарай келе жатқан жол көрсетушіміз деп ойласа қателеспейміз бе? Жаңа сөзіміздің басында біз айтып кеттік, Алла Тағала бұл әлемді жаратқалы бері жалғыз ғана дінді бізге жіберіп отыр, ол ислам діні. Өзіңіз дұрыс айтасыз, біз егер дінді, исламды тек қана Мұхаммед әлейхиссаламмен байланыстыратын болсақ, содан бері ғана дін бар, немесе ислам бар, одан ары дін жоқ, ислам жоқ десек, біз қателесеміз. Жалпы тек қана дінді адам атамен ғана байланыстырсақ, оған да қателеседі екенбіз. Дін дегеніміз тек қана адам баласын емес, және дейді, «Уама халақтул джинна вәл инса» «Мен жындар мен адамдарды» дейді Алла Тағала. Қараңыз. «Уама халақтул джинна вәл инса» «Илля ли'абудун» «Мен жындар мен адамдарды тек қана өзіме құлшылық жасау үшін ғана жараттым» дейді. Яғни, Құран-ы Кәрімде Алла Тағала бірнеше жерде өздеріңізге белгілі, Алла Тағала Адам алейхиссаламды жаратайын деп жатқан кезде бүкіл махлуқатын жинап алады. Жын тайпасын, періштелер тайпасын барлығын жинап алып айтады, мен сондай бір махлуқат жаратамын, сендер барлықтарың оған сәжде жасайсыңдар дейді. Сол кезде періштелер тұрып айтады, басқа махлуқаттар тұрып айтады, «Я Алла, біз саған қаншама ғибадат жасап жатырмыз, саған нан көрлік жасайтын, саған шүкірін айтпайтын, сенің әмірлеріңді дұрыс орындай алмайтын бір махлуқат жаратасың ба? Біз саған күндіз түні ғибадат жасап жатырмыз ғой, сол жетпейді ме?» деген кезде Алла Тағала, «Сонда сендер не менен артық білесіңдер ме? Сендер менен артық білесіңдер ме? Менің не істеп, не қалайын деп атқандарым, сендер араласасыңдар ма?» деген кезде періштелердің барлығы өздерінің қате сөзі сөйлеп қойғанын түсініп, бірден сәждеге барған екен. Жын тайпаларының кейбіреулері бұлғақтаған екен. Соның ішінде шайтан деген малғұн, ләғнатуллах, ол мүлдем мойындамаған екен. Мен мойындамайын деген екен. Алла Тағала Адам алейхиссаламды жер деген жер бетінде, ол кезде мынау енді түрлі-түрлі кітаптарда жазады, жердің бетінде жаратты дейді, жәннаттың ішінде жаратты дейді, немесе Алла Тағаланың өзінің құзырында жаратты деген, бұл Алла Тағала Адам атамызды дәл қай жерде жаратты деген сұрақта нақты бір жауап жоқ. Яғни жердің бетінде жаратып, осы жерге қойды ма? Жоқ әлде жәннаттың ішіне жаратты ма? Жоқ әлде жәннаттан да жерден де тыс бір жерде жаратып, одан кейін жәннаттың ішіне қойды ма деген сұраққа әлі күнге шейін ғалымдар нақты жауап бере алмай жатыр. Бірақ дегенмен де хабар бар. Алла Тағала не деді? Бірінші Жәбірайіл алейхиссаламды жіберді. Жәбірайіл алейхиссаламға айтып, жердің жынысынан барып маған топырақ алып кел деді. Мен содан адамды жаратамын деді. Сөйтіп Алла Тағала Жәбірайіл алейхиссалам оған батылы жетпейді, Микаил алейхиссаламды бұйырады, Микаил алейхиссалам да бара алмайды. Сөйтіп Әзірейіл деген періште барып жердің жынысынан қолын батырып топырақ алып келіп, Алланың құзырына алып келеді. Алла Тағала сол топырақтан Адам атамызды жаратады. Сөйтіп Алла Тағала бұл Адам алейхиссаламға әлі жаратып, жасап қойып, мүсінін жасап қойып, рухты кіргізбей жатып, бүкіл махлуқатқа адамға сәжде жасауын бұйырады. «Фәсджуду ли адама» деп Құран керемде Алла Тағала, яғни адамға сәжде жасаңдар деген аят бар. Сол кезде бүкіл махлуқат сәжде жасайды, тек қана «илла иблис», «иблис ла'ин» істейді, сәжде жасамайды. Яғни бұны айтайын деп жатқан осындай уақиғалар Құран керемде молынан кездеседі. Бұл уақиғалардың барлығы, бұл дін деген нәрсе Алла Тағаланың заңы екенін түсінуіміз керек. Бұл заң тек қана адам баласына ғана емес, бүкіл махлуқатқа жүретін заң. Мысалы қарапайым нәрсе, күн, тау, тас, ай, аспан барлығы Алланың заңына бағынады. Міне өздеріңізге белгілі, күн белгілі уақытта шығады, белгілі уақытта ұясына батады. Ай да дәл сол сияқты белгілі уақытта шығып, белгілі уақытта батады. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала айтады, бұл ғалам жаратылғаннан бері айдың саны 12 дейді Алла Тағала. Қараңыз, айдың саны 12.
Бұл 14 жарым ғасыр бұрын Құран-ы Керимде айтылып кеткен дүние. Яғни бұл ғалам жаратылғаннан бері айдың саны 12 дейді. Яғни айдың атып батуы 12 мәрте атып батады екен. Жаңа ай туады, жаңа ай не істейді. Көрдіңіздер ма? Яғни біз бір жылда қанша ай бар дейміз? 12 ай. Бұл кімнің заңы? Алланың заңы. Яғни дін дегеніміз жалпы бүкіл махлуқаттың үстіндегі Алланың заңы деп түсінуіміз керек. Тек қана адам баласы, біз енді саналы болған екен, біз өзімізге тиесілісін қаламыз. Ал қалған аң, құстар, табиғат, бүкіл махлуқат Алланың белгілі заңымен өмір сүреді. Олардың да үстінде заң бар. Бірақ оның біздің ақылымыз жете бермейді ол заңға. Біз қайсын қарастырамыз? Өзіміздің ақылымыз жететін және өзімізге тиесілі заңды қарастырамыз. Ол заңның атын шариат дейміз, оның заңның атын ислам дейміз. Демек, бұл ал енді Адам атаға келген кезде Алла Тағала Адам алейхиссаламды жаратты, жәннат ішінде қойды хауанамыз екеуін. Сөйтіп ол жерде Алла Тағаланың жеме деген жемісін жеп қойып, олар жердің бетіне түсет қайтадан. Міне түскеннен бастап Алла Тағала не істейді? Сынақтың астында болады. Сол енді риуаяттарда түрлі-түрлі риуаяттарда келеді. Бір кітаптарда 300 жыл дейді, бір кітаптарда 350 жыл дейді. Екеуі қараңыз, жердің бетінде екі ақ адам. Жердің бетінде бүкіл жер деген әлемде екі адам, басқа адам жоқ. Біреуі Адам атамыз, біреуі Хауа анамыз. Адам атамыз мына Үндістанның топырақтарына дейді. Анақтар айтатын болсақ, қазіргі Бангладеш деген жерге түсірген дейді. Адам атамыз, Хауа анамыз сол Меккенің айналасындағы Жидданың маңайына түсірген дейді. Сөйтіп екеуі бір-бірін таба алмай 300 жылдан астам уақыт адасып жүрген екен. 300 жылдың ішінде дейді, Адам атамыз бір адам жүреді екен де, бір сәжде жасайды екен. Бір адам жүреді, тағы да сәжде жасайды. Сөйтіп осы Меккенің топырағына келіп, Меккенің ішінде мына қажылардың өзіңізде қажылыққа барғансыз, қажыға барған кісілердің Арафат деген майдан бар, сол жерде Джабул Рахма деген жер тау бар, соның үстінде екеуі кездескен екен дейді. Мен содан бастап адамзаттың тарихы басталады. Адамзаттың ұрпағы таралады. Міне содан сол ада Алла Тағала, әй адам, тәубеңе келдің бе? Енді менің заңменен жүр. Адал мен арамды біл деп Алла Тағала ең алғашқы пайғамбарын Адам деп, адамды пайғамбар қылған, Адам атамызды. Сөйтіп оған 10 парақтық шариат жібереді. 10 парақтық шариат жібереді. Біз мысалы 4 үлкен кітапты ғана білеміз. 4 па, негізі 104 деп аталады. 104 кітап түскен дейді. 100-і сахифе дейді. Парақ болып түскен, 4-і үлкен кітап болып түскен. Біз көбінесе 4 кітапты ғана атып айтып қоямыз да, алдындағы парақтарды айтпаймыз. Біле бермейміз ғой білмегендігімізді. Яғни ол шариат, мен жаңа сөзім басында айтып кеттім, пайғамбарлар өзі екіге бөлінеді. Расул және нәби деп бөлінеді. Расул дегеніміз шариат түскен пайғамбар. Яғни оларға Алла Тағаланың белгілі заңдары. Яғни Алла Тағала адамның даму эволюциясына сай, өзінің адамның сана сезімінің өсуіне сай шариаттарын жіберіп отырған. Яғни шариаттар өзгеріп отырған. Адамдар сол пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның заманында адамзаттың дамуы осы жерде кемелденді. Дәл сол кезде Алла Тағала өзінің ең соңғы шариатын жіберді. Яғни дін біреу ақ, ислам, бірақ шариаттарда шамал өзгешеліктер бар. Жаңа айттық қой, Мұса алейхиссаламның қауымы кезінде 50 уақыт намаз оқитын болған. Бізге келген кезде 5 уақыт болды. Көрдіңіздер ма? Сол сияқты, яғни кейбір қауымдарда белгілі жерде ғибадатханада ғана ғибадат жасай алады. Үйлерінде басқа жерде жасалмайды. Ал біздер Аллаға шүкір кез келген таза орында, таза жерде ғибадат құлшылығымызды орындап кете аламыз. Міне бұның барты не? Бұның аты шариат. Ал бірақ дін біреу. Дін өйткені Алла жалғыз. Алла жалғыз болғаннан кейін, Алла Тағаланың заңдылығы жалғыз болғаннан кейін, оның тек қана орындалу шариатында ғана не бар екен? Өзгешеліктер болады. Сондықтан да дін Мұхаммед алейхиссаламнан бастап қана бар, оның алдында дін жоқ. Немесе ислам тек қана Мұхаммед алейхиссаламнан ғана басталды, алдыңғы діндерді ислам деп айта алмаймыз деген ол дұрыс пікір емес. Өйткені тағы да айтып отырам, Алла Тағала Құран-ы Керимде не деді? Инна дина индаллахи ислам. Алланың құзырында жалғыз ғана дін бар, ол ислам діні дейді. Яғни Адам атамыздың алып келген діні де, Мұса пайғамбардың, Иса пайғамбардың, бүкіл пайғамбарлардың алып келген діннің аты ислам екен. Сондықтан да бізді мұхтарам жамағат, біз Аллаға шүкір сол Алланың дініндеміз. Яғни біз Мұхаммед алейхиссаламның шариатымен жүреміз, бірақ дін Алланыкі.
Яғни Мұхаммед алейхиссаламға алып келген шариат. Шариат дегеніміз не? Шариаттың негізі екі нәрседен тұрады. Ол Құран мен пайғамбарымыздың сүннеті. Бірақ біздің мазхабта ол төрт негізге құралған. Бірінші Құран, екінші пайғамбарымыздың сүннеті, үшінші ижмаи умма дейді. Ғалымдардың бірлесіп берген пәтуасы, төртіншісі қияс фуқаха дейді. Қияс дегеніміз фақихтардың, фиқ ғалымдарының, ғұламаларының қияс жасауы. Мысалы, қияс дегеніміз не? Ұқсату. Қазіргі уақытта мына көліктің үстінде, яғни самолетта, поезда, ұшақта, поезда, автобуста, көлікте намаз оқуға болады ма деген сұрақтар туындайды. Құран кәрімде ондай аят жоқ. Ей адамдар, көлікке отырғанда, оның ішінде жаңағы поезға, самолетке отырғанда, ұшаққа отырғанда намаз оқыңдар деген аят жоқ. Неге ол заманда ондай көліктер жоқ? Пайғамбарымыз заманында бар ма? Хадис бар ма? Хадис қалмады. Бірақ намаз оқу керекпіз, құлшылық жасау керекпіз. Сол үшін десейді, қияс жасайды. Қияс деген сөз ұқсатады, оны тақлид дейді шариатта. Яғни пайғамбарымыз заманында түйенің үстінде отырып намаз оқыған. Түйе қазіргі заманның көлігі болып есептеледі. Сол заманда көлік, яғни қазіргі автобус, пойыздың қызметін сол заманның түйесі атқарған. Міне осындайды қияс деп айтады. Міне осы төрт нәрсе біздің қазіргі неде шариат деп аталады. Біріншісі Құран болса дағы негізгі қайнар көзі. Одан кейін пайғамбарымыздың хадис шерифтері, оны сүннәт дейміз. Үшіншісі ғалымдардың берген негізгі ортақ пәтуалары. Бұл ижмаи уммаға кімдер жатады? Төрт жаңағы мазхабтың егелері жатады. Имам Ағзам, Имам Шафиғи, Имам Мәлики, Имам Хамбал. Міне бұлар бұл кісілердің пәтуалары. Одан кейін қазіргі заманның осы мазхабты ұстанатын, мазхабтан тыс емес, мазхабты ұстанатын ғалымдардың осы сатыларды сатылап өзгеше емес, осы ижмаға қарап, сүннетке қарап, Құранға қарап жасаған қиясын шариат деп айтады екенбіз. Сондықтан да бұл шариаттың берері бізге өте көп. Мысалы қараңыз, арам мен адалды ажыратып береді бізге. Жақсы мен жаманды ажыратады. Болады мен болмайды да ажыратады. Шариат осыны үйретеді. Егер мысалы бұл шекаралар болмаса, ол кезде адам баласының хайуаннан айырмашылық шамалы болады. Алла Тағала бізге сана мен сана сезім берді, ес берді, хайуаннан артық қылып. Сол сана сезімді пайдаланып және Алланың сызып берген ақ жолын пайдаланып біздер адам деген атымызға лайықты өмір сүруіміз керек. Оған көмектесетін заттың атын не дейміз? Дін дейміз, шариат дейміз иншалла. Діннің адамды тәрбиелеудегі рөлі өте ерекше, күшті. Кімді мен жүрсе ол адалдықта, шыншылықта болады. Соның ішінде жалпы дін нақтылай, жастарды тәрбиелеуге қалай қарайды және қалай тәрбиелеу керек. Жалпы дін дегеніміздің өзі тәрбие ғой. Діннің о басы тәрбие. Мысалы, мынау тәрбия деген сөздің мағынасы да Робби деген сөзден туындайды. Робби дегеніміз тәрбиелеуші. Ең ұлық тәрбиелеуші ол Алла, Құдай. Мысалы, біз «Я Робби» дейміз. Алла Тағаланың бір есімі «Раб» деген есімі. «Раб» деген есімі бүкіл тәрбиеші, бүкіл заттың, бүкіл жаратылыстың ұлық тәрбиешісі деген мағынасы бар екен. Тәрбиенің мағынасы әлбетте өте зор. Ислам ол тәрбиеден құрылады. Исламның ең басы ол әдептен тұрады. Күллу шайун би әдәбін дейді. Яғни барлық нәрсе әдеппен істелінеді. Осыны бізге үйретеді. Керек болса, мынау ислам, біз енді мынау медреседе оқып жүрген кезде ұстаздарымыз бізге сұрақ қоятын. Ислам неден басталады? Дін неден басталады деген кезде біз ол иманнан басталады, ол жаңағы намаз оқудан болады, ол Құран жаттаудан болады деген сұрақтарды біз сөйтіп жауап беретінбіз. Сонда ұстазымыз былай дейді, жоқ дейді. Ислам әжетханаға, дәретханаға дұрыс кіріп шығудан басталады дейді. Қараңызшы, біз оған мән бермейміз ғой. Әжет, яғни исламның басы дейді, әжетханаға, дәретханаға дұрыс кіріп шығудан басталады дейді. Қараңыз. Яғни қай бір дінді алмаңыз, ол сіздің дәретіңізге араласатын, дәретіңізді үйрететін дін кемде-кем екен. Дәретті үйрететін дін ол ислам. Яғни тазалықтан бастап, әдептен бастап, кіммен қандай муамаляда болу керек, кіммен қалай сөйлесу керек. Керек болса дастарханның басында отырған кезде қалай отыру керек, қалай су ішу керек, қалай нан жеу керек, неден бастау керек. Соның барлығын бізге тәрбиелеп үйретіп қояды екен. Сол сияқты адам баласы бұл дүниеге келген екен, жаңа айттық қой. Біздің бұл дүниеге келудегі мақсатымыз Аллаға лайықты құл болу. Аллаға лайықты құл болып, Алланың разылығын алып, Алланың әмірімен өмір сүріп, дүниеден өткен кезде де сол Алланың құлдарының қатарынан тіріліп,
Алланың разылығына, мархаматына бөлену, Алланың ұлық болған жәннаттарына кіру. Ал енді ол жолда бізге, әлбетте ол дін бізге жол көрсетеді жаңа айтқанымыздай. Енді бұл ислам діні тәрбиеге өте зор мән берді, соның ішінде баланың тәрбиесі. Мынау енді біз көбінесе тәрбиені неден бастауымыз керек деген кезде, бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бір сахаба келіп, баласы бір жастан асып жатқан екен. Сөйтіп пайғамбарымыздан сұраған екен: «Я Расулуллах, менің балам бірден асып жатыр. Баламды қай кезден бастап тәрбиелегенім жөн болады?» деген кезде, «Сен кешігіп қалдың» деген екен. Пайғамбарымыз ислам айтқан екен, «Сен балаға тәрбие беретін уақыттан кешігіп қалдың» деген екен. Өткіш, сонда таңғал, «Я Расулуллах, ол әлі жүре алмайды, тұра алмайды, сөйле алмайды, ол қалай мен өткізіп алдым» деген кезде, «Сен оны дүниеге келместен бұрын анасын таңдаудан бастауың керек еді тәрбиесін» деген екен. Қараңыз, баланы дейді анасын таңдаудан бастауың керек екен. Хазіреті Омардан келіп сұраған кезде үш нәрсе болады баланы тәрбиесі дейді. Бірінші дейді, баланы дүниеге келтіретін ананы тәрбие таңдау керек дейді, ең бірінші. Екінші, бала дүниеге келгеннен кейін оған жақсы ислами ат беру керек. Үшінші, оған ислами тәрбие беру керек деген екен. Егер осы үш затты істей алмасаң, ол баладан жақсы адам болады деп күту қиын деген екен. Қараңыз, біздің ислам бала дүниеге келген кезде емес, дүниеге келмей тұрып оның анасын таңдауды не істеп отыр? Әмір етіп отыр. Хазіреті Омар радиаллаһу анха бір кісі келген екен, шикаят жасап: «Я әмирул мүминин», «Ей мүминдердің әміршісі, мен мына балама шикаят жасап келдім». Яғни, сізге балама наразылығымды білдірейін деп келдім деп баласын жетектеп алып келген екен. Баласы да жетпеу жасқа, балиғат жасқа жетіп қалған бала екен. Сөйтіп, бұл бала менің тілімді алмайды, маған қарсы шығады, менің айтқандарымды орындамайды. Сіз әмирул мүминин, мүминдердің әміршісіз ғой, бір ауыз насихат айтыңызшы. Әкенің, ата-ананың қандай, ата-анаға қандай құрмет көрсету керек? Баланың міндеттері, ата-ананың алдындағы баланың міндеті қандай? Соны түсіндіріп беріңізші деп баласын жетектеп алып келген екен. Сол кезде енді Хазіреті Омар сөйлейін деп атқан кезде бала тұрып, «Дат тақсыр» деген екен. «Тақсыр» деген екен. «Я әміршім» деген екен. «Мен бір мағанда үзір беріңіз, мен де сөйлеп көрейін» деген екен. «Я сөйле» деген екен. «Дұрыс айтады» деген екен. Баланың ата-ананың алдындағы міндеті бар. Дәл осы сияқты ата-ананың да баланың алдында міндеті бар ма деп сұрақ қойған екен. «Бірінші осы сұраққа жауап беріңізші» деген екен. «Әлбетте» деген екен. Ең алдыменен бұл бала дүниеге келместен бұрын бұның ата-анасын жақсы ана таңдау керек деген екен, жақсы жар таңдау керек бірінші деген екен. Екінші, бала дүниеге келгеннен кейін оған жақсы есім беру керек. Үшінші, оған жақсылап ислами тәрбие беру керек. Қолынан я Құранды үйрету керек, әріп Алланың кәләмін үйрету керек, болмаса қолынан жетектеп мешітке апарып, ұстаздарға апарып үйрету керек деген екен. Сонда бала орнынан тұрып, «Я әмирул мүминин», «Осы үшеудің біреуінде менің әкем жасаған емес» деген екен. «Менің анамды базардан бір құлдықтан сатып алды» деді. «Менің анамның тегінің қай не екені де белгісіз» деген екен. Яғни, менің анамды базардан сатып алған бір күңет, соны өзіне әйел қылып, соны мен туып отқан, күңнен туып отқан бір баламын дейді. Екіншіден, менің есімім, арабша есім, «Тасбақа» деген мағынаны білдіретін есім деген екен. «Тасбақа» деген бала, күңнен туылған бала болған, сенің балаң «Тасбақа» ғой деп қоя салған ғой енді. «Тасбақа» деген есімді білдіретін есім деген екен. Үшінші, маған Құранның бір әрпінде үйреткен емес, қолынан жетектеп мешіттің қайда екенін көрсеткен емес, намаздың не екенін үйреткен емес, адал мен арамды үйретпеген бұл әкем деген екен. Сол кезде Хазіреті Омар, өздеріңіз білесіздер, адуынды кісі болған, ашуланып тұрып, «Балаңды емес, алдымен саған дүре соғу керек екен ғой, сені тәрбиелеу керек екен ғой» деген екен. Міне, сондықтан да біздер мына бала өскеннен кезде, «Балам тілімді алмайды, балам андай, балам мындайым» деп көптеген біздерге өздерінің мұң мұқтаждарын айтып келіп жатады мешіттерге. Сондықтан да бұл баланың тәрбиесіне біздің ислам әу баста өте мән берген. Ал енді мына қараңыз, енді қазір жаңа айттық қой, бірінші мәселе ол жаңа дұрыс анасын таңдау. Енді Аллаға шүкір, қазір көп ата-аналардың көзі қарақты, дұрыс жердің қызын алуға әрекет жасайды. Ал енді сол екі жас үйленген кезде олардан Құдай қаласа перзент дүниеге келеді. Сол перзент дүниеге келген кезде ол әжесі атасы болып, әкесі анасы болып не істеу керек? Баланың тәрбиесіне мән беру керек. Оған адал асты жегіздіру керек. Баланың қасында жаман сөз айтпау керек. Тек қана жақсы сөздер айту керек. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, ұлы Абай атамыз қалай Абай болып шықты? Өйткені оның Зере деген әжесі бар еді, Ұлжан деген анасы бар еді. Сол Зере сияқты әжелеріміз, Ұлжан деген аналарымыз не істеген? Дәретсіз балаларын еміздірмеген екен. Көрдіңіздер ма? Мынау біздің қазақта
Балан тербеткен кезде әлди әлди деген бесік жыры болады. Ол әлди әлди деген сөз негізі Аллах Аллах деген сөз. Аллах Аллах деп тербеткен. Мынау мынандай сөз бар ғой жаңағы. Бесік тербеткен кезде баласын аймалаған кезде ла илаха иллаллах иллаллах та пайда бар. Бара жерің қараңғы шамшырағыңды сайлап ал деген осындай әдемі әдемі сөздерді айтып балаларына тәрбие берген. Яғни баласын бисмилла деп еміздірген. Әбеке келіп көпшілікке жол жосықты ислам дінінде біраз нәрселерді айттыңыз. Алла қабыл айласын, осын сауабын жасын бәрімізге де. Өмір жасыңыз үлкен ұзақ болсын, келешекте де амандық болса, дін жолында қызмет істей беріңіз және алдағы уақытта талай кездесу нәсіп етсін. Әмин. Осы көпшілікке әлде ден сау болса, біраз пікір білдіресіз. Алдағы уақытта рахмет.